Тікелей эфирде жаңалық қызметі. Қазақ автономиясына 100 жыл ұлт болып ұйысып, елдікке бет бұру үшін өткенге оралып отыруға жет. Осыдан бір ғасыр бұрын 26 тамызда алаш қайраткерлері қылышынан қан тамған кеңестік заманда тайсалмастан Қазақ Республикасын құрған еді. Арғысын Нұрислам Ғұмарұлы айтсын. Тамылжыған тамызда қазақтың тарланбоздары тар кеңестік кеңістіктен суырылып шығып егемендікке ұмтылған еді. Алайда қылышынан қан тамған қызыл әскер қияға бет алған сұңқарлардың қанатын қайырып, жігерін таптады. Хош, тарихқа көз жүгіртсек. Алдымен 1917 жылы алаш автономиясын, одан соң араға 3 жыл салып, алаштықтар қазақ мемлекеттік автономиясын жариялады. Қазақ автономды кеңестік социалистік республикасы 1920 жылы 26 тамызда Орынбор қаласында құрылды. Әрі алғашқы астанасы деп жарияланды. Кейін Ақмешіт, сосын Алматы қалаларына көшірілді. Бастапқыда қырғыз қазақ деп аталған автономды республика атауы 1925 жылы қазақ болып өзгертілді. Елдің жер аумағы да кеңейіп, қазақ тіліне мемлекеттік мәртебе берілді. Осы бір саңғылы кезеңде ұлт мүддесі үшін қазақ ұлтының саяси элитасы Мәскеуде болып талан-таражға түскен жерді қайтару үшін азаматтарымыз білімін де, күші мен мінезін де таразыға салды. Басты бәйгеге тігіп, соңғы мүмкіндікті уысынан шығармау үшін айқасты. Қазақ автономиясының территориясы туралы декрет шыққанына 100 жыл. Бұл біздің отанымыздың аумақтық тұтастығы бекітілген күн. Біздің отанымыздың топырағы тұтастанған күн. Осыдан 100 жыл бұрын Мәскеуде Кремльде өткен жиналыста Әлихан Бөкейхановтың, Ахмет Байтұрсыновтың идеясы менен, Алашорданың идеясы менен сызылған карта сол кездегі отарлаушы мемлекет кеңестер одағының құжаты менен қазақ автономиясы болып бекітілді. Қазақ автономиясының құру жұмысына Сталиннің өзі тікелей араласқан. Ол 1920 жылы 18 мамыр күні Сібір, Түркістан, Мусбюро, Орынбор, Челябі, Бөкей ордасы, Қазақ ревкомдары өкілдерін және Алаш орданың барлық көсемдерін шақыртып, қазақ өлкесін басқару мәселесін талқылаған. Осы ретте қазақ мемлекет үшін аса бір тағдырлы да талмауытты кезең болды. 100 жыл бұрын басталған территория тұтастығы үшін күрес тәуелсіздік жылдарына дейін жалғасты. Отарлаушы тараптан бекіген аймақта егемендік алған кезде шекара сызықтарына қайта қан жүгіртіп алуымыз да ерлік. Қазақтың кез келген аумағы, кез келген қарыс сүйемі, кез келген шаршы метрі біздің бақытымыз. Бізге өткен ұрпақ, қазақтың керемет ұрпағы алаш ордашылар, алаш зиялылары, сол заманда жасаған азаматтар аманат еткен үлкен байлық және оны өз ұрпағымызға қазақтың болашағына шып-шырғасын шығармай кетіртпей аманат етуге міндеттіміз. Алаш партиясы ұлттық саяси күш ретінде Алаш орда үкіметін құрып және Алаш автономиясын жариялап, тәуелсіз қазақ мемлекетін құруды көкседі. Тағдыр тауқыметін тартып, өмірлері құл үстінде тұрса да елі мен жерінің, қазақ ұлтының болашағы үшін күресті. Олардың егемендік жолында ту еткен ұрандары бүгінгі ұрпаққа аманат, атқарған ерен істері өнеге болар анық. Нұрислам Ғұмар, Атырау телеарнасы.